أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نستعينهُ ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدًا عبده ورسوله وبعث السلام عليكم ورحمة الله وبركاته барлық мақтау алла тағалаға ардақты пайғамбарымызға салауаттар мен сәлемдер болсын осындай жұма намазға келіп мешіттерге келіп бірге сапта тұрып намаз оқуға жеткізген алла тағалаға мақтаулар мен мадақтар болсын ол ғана шүкірлікке хамд мақтауға лайықты құрметті жамағат бүгінгі жұма намазымыздың тақырыбы алла елшісіне салаллаху алейхи уассалям деген махабат жөнді болмақ жалпы біз білеміз алла тағала адамда затты жаратып адам затты тура жолға нұсқаушы ретінде алланың бірлігін танып бұл өмірде шынайы ізгі адам болып ғұмыр кешуіне бұл өмірдің ақиреттің бақытын алуға алла тағаланың тарапынан мейірім ретінде әр қауымға пайғамбарлар жіберіп отырған алла тағаланың елшісі мынандай бір хадисті келтіреді әләби пайғамбарлардың барлығы бір біріне бауыр олардың діні біреу ғана дейді яғни барлық пайғамбарлардың шақырған нәрсесі үйреткен көрсеткен жолы алладан басқа құдай жоқ деген сөзге шақырған барлығы солардың ең пайғамбарлардың соңғысы ақырғы заман пайғамбары ардақты мұхаммад саллалаху алейхи уассаллям пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады басқа пайғамбарларға берілмеген маған бес нәрсе берілді дейді бір хадисте алты нәрсе деп келеді екі хадис бір біріне қолдау ретінде күштеу ретінде келінген мағанасын күшейту мақсатында сонда пайғамбарымыз айтады ту қысқа нұсқа сөйлеу маған берілді дейді және жер беті Мәскиден, вата, хоран, таза мешіт ретінде берілді яғни қай жерде болса да мұсылман намаздың уақыты келген болса тек тыйым салынған жерлерден басқа сол жерде оқи алады намазды және соғыстан қалған ол жаны алуды маған халал етті дейді және пайғамбар саллаллаху алейхи уассалям әр пайғамбар өзінің қауымына түссе мен барлық адамзатқа түстім дейді және мен пайғамбарлардың соңғысымын дейді яғни т жаңағы пайғамбарлықтардың мөрі ретінде жіберілдім дейді бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламннң басқа пайғамбарларнан артықшылығы осы хадисте баяндалған құранда алла тағала бисмиллахи рахманир рахим «Илля шындығында біз сені бүкіл әлемге мейірім қылып жібердік дейді яғни пайғамбар саллаллаху алейхи уасалям белгілі қауым емес бүкіл адамзатқа жіберілген пайғамбар екен алла тағала пайғамбарымызды мақтаған тіпті құранда көптеген жерде ардақты пайғамбарымыздың қасиеті жөнінде баяндаған шарх сүресінде алла тағала әләм нәшрах ләкә сенің кеудеңді ашпадық па Әләм нәшрах ләкә садырак, ва вадағна әңкі өзірак, әләзі әңқада зағырак, және күнәңді кешіріп арқаңа батқан, біз кешірмедік пе Ва рафағна әләкә зікірак, және сенің есіміңді көтердік дейді Алла Таала. Яни Мухаммед деген сөздің Алла Таала осы атауды, Алла Таала дәрежесін көтеріп қойған осы жұмыр жердің ішінде қай жерде намаздың уақыты келсе азан шақырылады сол азанда әшһаду ля иляха иллалла дегеннен сөзден кейін уа әшһаду әнна мұхаммада расулулла деген сөз айтылады бұл алла тағаланың пайғамбарымызға берген мейірімділігі ең көп аталатын есім мұхаммад саллаллаху алейхи уассалям пайғамбарымыздың есімі екен яғни сенің есіміңді көтеріп қойдық дейді қаншама миллиардтаған миллиондаған мештер болатын болса ауылды ә, қалалы мекендерде барлығында азан шақырылады барлығында пайғамбар салаллаху алейхи уааламнң есімі аталады бұл пайғамбар салаллаху алейхи уассаламның ерекшелігі болып есептелінеді және ардақты пайғамбарымызды алла тағала өзінің кішкентай кезінен қорғанын алған алла тағала құранда көптеген аяттарда сен жетім болып едің сені орнықтырды сен адасқан едің сені тура жолға салды және сен кедей едің сені байытты деп алла тағала өзінің қорғанына алғандығы жөнінде осы духа сүресінде де баяндаған енді ә, ислам діні пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламды жақсы көруге шақырады алла тағала құранда мынандай бір аятты келтіреді бисмиллахи рахманир рахим мүминдер үшін пайғамбар өз жандарынан да артық деп баяндайды яғни на, нағыз мүминдер үшін нағыз мұсылмандар іш, үшін пайғамбар өз жандарынан да артық болу керек екен яғни пайғамбары салаллаху алейу уасаламды жақсы көрудің деңгейі осындай дәрежеде жаныңнан да артық пайғамбарымызды жақсы көру керек ардақты пайғамбарымыздың бір хадисі бар ахадукум, сендердің ешқайсысың иман келтірмейсіңдер. қашан мен әкесінен баласынан және бүкіл адамдардан да сүйікті болмайынша дейді яғни ең қымбат адамға әке шешесі балалары тағы да өзіне айналасында қымбат адамдар болуы мүмкін сол жақын болған ең жақын болған өмірдегі адамдарынан да ардақты пайғамбар сүйікті болмайынша адамдар толық иманны кәмілденбейді екен қараңыздар ендеше пайғамбарды жақсы көру ол иманнан екендігін пайғамбар саллаллаху алейхи уасалям осы хадисте баяндаған енді ғұламаларымыз пайғамбарға деген Махабаттың, оған деген сүйінішпеншіліктің қандай амалдар арқылы көрсете алатын екендігімізді бекіткен яғни yani, қандай амалдар арқылы біз пайғамбарды жақсы көрген болып есептелінеміз соны ғалымдар тізген екен солардың ең алғашқысы алла тағала құранда мынандай бір аятты келтіреді ахзаб сүресінде бисмиллахи рахмани рахим усуатун хасана расында сендер үшін алла елшісінің бойында көркем өнегелер бар дейді яғни пайғамбардың бойында мүминдер үшін көркем үлгі бар яғни ендеше ең бірінші пайғамбарға деген махаббаттың көрінісі сіз пайғамбарды үлгі тұта білуіңіз керек қандай мәселеде мінез құлық мәселесінде қарым қатынас үйде түзде жұмыста қандай да бір іс әрекет болсын біз пайғамбарымыз осындай тұста қандай амал жасады саудада мысалы біреу басшы болса өзінің қарамағына қандай қарым қатынас жасады көршісімен қандай қасым, қарым қатынас өзінің отбасында әке ретіндегі рөлі қандай болды балаларға ә, жар ретінде күйеу ретінде қандай болды осылардың барлығы ардақты пайғамбарымыздың бойында болған қасиеттердің барлығы соны үлгі тұту арқылы біз пайғамбарды жақсы көрген болып есептелінеді біз. әсіресе мінез құлық мәселесінде өйткені алла тағала құранда Wa Шындығы, шындығында сен мінез құлықтың шыңындасың дейді мінез құлық қандай болатын болса өмірде сол жақсы мінездердің барлығы ардақты пайғамбарымыздың бойында жиналған пайғамбарымыздан бірде сұраған кезде жәннатқа қандай адамдар көп кіреді деген кезде ардақты пайғамбарымыз тақуалла уа құлық» алладан қорқатындар және көркем мінезділер көп кіреді деп айтқан екен яғни мінез болған кезде пайғамбар саллаллаху алейхи уасаламның бойындағы мінезді бойына дарыта білген адам ардақты пайғамбарымыздың бір хадисінде айтады «Инна деп келеді шындығында сендерге сендердің араларыңдағы маған ең сүйіктілерің қияметте ең маған жақын әхсән өкім, әхлақан, мінез құлықтарың көркем болғандары деген екен Қандайда да бір мұсылманның бойында мінез құлқы сабырлығы жұмсақтығы қарым қатынасы сөзі өзі көркем болатын болса ол адам пайғамбарға ең сүйікті адам болып есептелінеді және қияметте ең жақын пайғамбарымыз жәннаттың ең фирдаус шыңында болатын болса пайғамбарымыздың жанында отыратын отыруға лайықты солар екендігін пайғамбарымыз осы хадисте айтып жатыр ендеше пайғамбарға деген жақсы көрудің көрінісі оны үлгі тұтумен жүзеге асады екен екіншісі оған салауат айту яғни yani, пайғамбар деген кезде саллалаху алейхи вассаллям деген сөзді айтуымыз керек немесе алейхи салам, оған алланың сәлемі болсын оған салауат болсын деген сөзді айту неге өйткені алла тағала бірінші бұны бұйырады пайғамбарымыздың орнын алланың алдындағы көтере отырып алла тағала құранда иалаа Дейді. шындығында алла періштелер пайғамбарға салауат айтады дейді ей иман келтіргендер пайғамбарға салауат айтыңдар деген алланың әмірі бар сондықтан да ең өмірдегі сараң адам кім деген кезде ардақты пайғамбарымыз менің есімімді естіп тұрып мұхаммед деген сөзді естіп тұрып саллалаху алейхи уасалям салауат сәлем жолдай алмайған адам дейді ең жеңіл сөз ғой мысалы адам сараңдықты қандай нәрседе ә, жүзеге астыруы мүмкін яғни қалтасынан болмаса қолындағыны бере алмай сондай сараңдық танытып қалуы мүмкін ал сөз деген ол ең жеңіл нәрселердің бірі ғой сонда сол сөзге сараң болған адам нағыз сараң дейді сондықтан да ардақты пайғамбарымызды жақсы көрген адам пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламға салауат айтады екен саллалаху алейхи уассалләм айтып көріңіздер саллаллаху алейхи уасалләм немесе пайғамбар алейхи сәләм дейді қазақшада алланың оған сәлемі болсын деген сөзді айтып отыру бұл мүмин пайғ... ның сифаты және пайғамбарды жақсы көргендігіміздің дәлелі болып есептелінеді екен үшінші мәселе ардақты пайғамбарымыздың бұйрықтарын орындап қандай нәрседе бұйырған болатын болса және тыйған нәрселерінен тыйылу пайғамбарымыз көптеген хадистерде әсіресе адамдармен қарым қатынас мәселесінде кейбір нәрселерді тыйым салған кейбір нәрселерді бұйырған мысалы жаңағы жолда келе жатып базарда бір адамның бидай сатып тұрғанын көреді сонда пайғамбарымыз бидайдың ішіне қолын салса асты су екен сонда пайғамбарымыз айтады мынау не дейді сонда әссәмә дейді жаңағы кісі сатып тұрушы айтады аспан аспан дейді яғни yani, аспаннан жаңбыр келіп жаңбыр бүлдіріп кетті дейді егер асты су болса оны көрсетіп сатпайсың ба Мән кім бізді алдаса ол бізден емес деп айтқан пайғамбарымыз яғни қарым қатынаста шынайы болу керек екендігін айтып отыр екі жүзді адамның сифаты үшеу сөйлесе өтірік айтады уәде берсе уәдесінен тайқып кетеді утуминаха біреуден аманат алса қайтармайды дейді мысалы осындай көптеген тыйымдар болатын болса сол нәрселердің барлығынан тыйылу өйткені ол аллаға жағымсыз нәрселерден болып есептенеді. қандай нәрсені бұйырса ардақты пайғамбарымыз соны жасау жетімге қарайласу қонақ күту садақа беру көршісінің хақысы ораза тұту қандай да бір іс болатын болса осы тыйған нәрселерден тыйылып әмірлерін орындаған болса ол алла елшісінің жақсы көруінің көрінісі болып табылады екен үшінші мәсел, төртінші мәселе бұл пайғамбарымыздың сүннеттеріне бекем болу яғни бұл намаз болсын құлшылықта алламен қарым қатынастағы өзімен қарым қатынастағы қоғамға байланысты пайғамбарымыздың қандай сүннеттері ұмыт қалатын болса соны тірілту мысалы отбасында дастарғанда отырып пайғамбарымыз оң қолымен жеген бисмилля деп айтқан оң аяқпен кіру дәретханаға сол аяқпен кіру оң аяқпен шығу деген сияқты пайғамбарымыздың қандай дұғадағы киімдегі сөзіндегі қандай үлгі сүннеттері болатын болса сол сүннеттерді жаңғырту оны тірілту өмірімізде асу асыру ардақты пайғамбарымыздың көптеген жаңаы насихаттары жолда жаман нәрсе болатын болса соны алып тастау қолыңда көшет болса қиямет ертең болады десе де сол көшетті егіп кет деген қоғамға пайдалылық жұмыстарды жасау бұл пайғамбарымыздың сүннеті болып есептелінеді екен сондықтан да осындай ардақты пайғамбарымызды жақсы көрудің көптеген ә, көріністері бар яғни бірде ардақты пайғамбарымызға кеп бір адам сұраған екен я расул Алла, ей алланың елшісі саа қиямет қашан болады деген екен сонда ардақты пайғамбарымыз мәәә сен оған не дайындадың деген екен сонда жаңағы сахабаның шынайылығы мен еш нәрсе дайындала алмадым дейді яғни өзінің қанша құлшылығы көп болса да соны аз деп құлшылыққа қанағаттана алмауы сонда бірақ дейді мен алла мен оның елшісін жақсы көремін дейді қияметке не дайындадың деген кезде амалым аз бірақ алла мен оның елшісін жақсы көремін дейді сонда ардақты пайғамбарымыз жаңағы сахабаға қарап тұрып сен кімді жақсы көрсең сонымен бірге боласың дейді сонда қараңыздар құрметті жамағат ардақты пайғамбарымыздың жақсы көруімен біз бір сахаба айтады мен омардай әбу бәкірдей османдай үлкен амалдар жасамауым мүмкін дейді бірақ осы пайғамбарға деген жақсы көруімім соларға деген жақсы адамдарды жақсы көруім мені олармен бірге болуға себеп дейді қараңыздар сондықтан да пайғамбарды жақсы көру пайғамбармен бірге болуға жәннатқа кіруге үлкен жол екен сондықтан да иншалла алла тағала ардақты пайғамбарымыздың өмір баянын біліп сүннеттерін орындап тыйған нәрселерінен тыйылып шынайы көркен мұсылман болуды баршамызға нәсіп етсін